ядролық гамма резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 6-шы дәріс. Тақырыбы: сәулелі сызығының формасы. Қарастырылатын сұрақтар: сәулелі сызығының, жұтылу сызығының және резонанс сызықтың формасы. Екінші сұрақ: көздегі гамма кванттардың өздік жұтылуы. Үшінші сұрақ: геометриялық эффект, спектрдің сапасы. Төртінші сұрақ: экспериментті тиімлендіру тәсілдері. Көз сәулелінің сызығы WSE табиғи G-тау ені бар гамма кванттардың тосын шығару құбылысына байланысты Лоренцтік формаға ие. 30-шы формула. Бірақ та практикада көз сызығының формасында Лоренцтік формасынан айырмашылығы болады. Көз формасының өзгеруіне және сызықтың кеңеюіне себептері болып табылатын. Бірінші себеп: көз матрицасында ядролардың локальды біртектеместігі. Көздің екіншісі: көздің бастапқы активтігі жоғары болғанда гамма кванттардың өзінің жұтылуы. Және де эксперименталды спектрде резонанс сызықтың ені мен формасы өзгеруінің себептері. Бірінші: көз матрицасында ядролардың локальды біртектеместігі. Екінші: көздің бастапқы активтілігі жоғары болғанда гамма кванттардың өзінің жұтылуы. Жаңағыдай. Үшіншісі: үлгідегі ядролардың локальды біртектеместігі. Төртінші: қанығу эффектісі. Бесінші: геометриялық эффект. Алтыншы себеп: спектрометр дірілдегішінің жұмыс сапасы, яғни жылдамдық бойынша сызықты еместігі, паразиттік дірілдеулер және тағы басқалары. Жетінші: бірқатар жағдайларда қолданылатын гамма кванттардың тіркеу әдісі. Мысалы, резонанстық детекторлеу кезінде бір мезетте резонанс сызығының формасы өзгереді және оның ені кемейді. Көздегі мезбарлық ядролар қоршауында үлкен біртектеместігі болғанда, бөлек қарастырылған ядро үшін Лоренцтік профилі бар сәулелі сызығының орналасуы кездейсоқ шама болып табылады. Көп кездейсоқ факторлардың бір мезетте өсу әсерінің нәтижесінде кездейсоқ шама нормальды гаустук үлестірімге ие болады. WG, X және GS функциясы. 31-ші формула. Мұнда G бұл жартылай биіктіктегі ені. Бір мезетте әсер ететін көп кездейсоқ факторлардың нәтижесінде мезбалық ядроның шығару сызығы ығысады. Гаус сызығы осы ығысуының ықтималдылық тығыздығының функциясы болып табылады. Осы функцияның физикалық мәніне сәйкес нормалау шарты орындалады. Интеграл минус шексіздіктен шексіздікке дейін ол WG, бұл DX, бұл бірге тең. Сондықтан мезбауырлық ядролар қоршауының біртектесін естігін ескерсек, көз сәулелі сызығының формасы үйірткінің интеграл түрімен алынатын Фойд функциясы WV EGS арқылы сипатталынады. Мұндай функцияда Фойд функциясы 32-ші формула. Мұнда GL деп тұрғанымыз бұл Лоренцтік сызықтың W ені. WG және бұл GS ені бар Гаусс функциясы. Ядроның резонанс жұтылу қимасы сигма А е функциясы Лоренцтік формаға ие немесе Лоренц функцияларынан құрылады. Зерттелінетін затта жұтқыш мезбауырлық ядролардың қоршауы біртектемес болуының нәтижесінде ядро жұтылуының Лоренцтік сызығының орналасуы оның орташа шамасы аралығында кездейсоқ нормальды үлестірілген. Жұқа жұтқыштағы барлық ядролардың жұту сызығы көздің сәулелі сызығының жағдайына сияқты Фойд сызығы немесе Фойд сызықтарының жиынтығы түрімен анықталады. Яғни WV Фойд функциясы ол интеграл мына екі неден шамадан көбейтінден интегралы Лоренц және Гаусс. Бұл жағдайда резонанс жұтылудың қимасы мынадай болады. Сигма А мынандай түрмен формуламен анықталады. 33 формула. Жұқа үлгі жуықтағында, яғни жұтқыштың эффектив қалыңдығы ТА тең болады. ФА көбейтілген НА сигма 0 бірден едәуір төмен. Мезбауырлық спектрдің орай жинауыш сызығының түрі 20-шы формуладағыдай болады. 20-шы формулада интеграл белгі астындағы шығару сызығының WS, EV, WE, EVG
немесе жұтылусыз сызығының W, E, VK, G, GA сипаттайтын функцияларының әрқайсысы Фойд сызығының формасына ие. Фойд қос функцияларының үйірткісі галстук және Лоренц компоненттері бар Фойдтың функциясы болып табылады. Бұны көріп отқандай, мына жерде мынадай функция. 34-ші форма. Басқаша айтқанда, жеткілікті жұқа үлгі жағдайында көздегі және жұтқыштағы локальдық біртекті еместігін ескергенде мезбауырлық спектрдің орай жинаушы сызығы Фойд функциясымен сипатталатын формаға ие резонанс сызықтарының суперпозициясы болып табылады. Бұл кезде осы функцияның гаусстық компонентасы ГЖ сызығы ене ие. ГЖ сызығы ені көздегі ядроның шығару сызығының және жұтқыштағы ядроның жұтылу сызығының ұғысылар үшін алынған нормальды үлестіруінің енімен сип анықталады. Яғни, мұнда гамма-кванттар көзіндегі және жұтқыштағы сызықтардың ені. Осы 5-ші формула. Жоғарыда айтылған функцияның Лоренцтік компонентісі мезбауырлық ядроның шығару және жұтылу сызықтарының табиғи ені қосындысына тең. Лоренцтік функциясының ені тең болады екеуі көбейтілген табиғи ені. Осы 6-шы формула. Спектрдегі резонанс сызықтың нақты формасы ең жақын Фойд функциясы болып табылады. Жаңа көрсетілген 26-шы формула. Бірақ функция есептеуінде әр нүктеде интегралды алу қажеттілігінен сызықтың осы формасына қолдануға ыңғайсыз болады. Сондықтан Фойд функциясын экспериментал спектрлерді талдауға практикада пайдаланбайды. Осы функцияға жуықтау ретінде модификацияланған Лоренц WML функциясы және Фойдтың WP псевдофункциясы қолданылады. Модификацияланған Лоренц және псевдофойд функциясы. 37-ші, 38-ші формулалар. Мұнда альфа, бета және сызықтардың ені вариацияланған параметрлеріне жатады. Практикада сызықтардың ені бірдей деп алынады. Лоренцтік, гаусстік сызықтардың ені ол бірдей деп алынады. Резонанстық детектормен тіркеу арқылы алынған мезбауырлық спектрдегі асимметриялық резонанс сызықтарды сипаттауға Лоренцтік модификацияланған функциясы 37-ші форма пайдаланады. Нақты резонанс сызықтың симметриясының формасы жағдайында псевдофойд функциясы 38-ші формула ең тиімді жуықтау болып табылады. Мезбауырлық спектрді есептеу кезінде бөлек компоненттің профиль таңдауының қисындылығын таңдайық. Біріншіден, көздегі және жұтқыштағы мезбауырлық ядролар қоршауының біртекті еместік дәрежесін ескере отырып, аса нәзік электрик квадрупольді және магнитті дипольді әрекеттесулер болмағанда, 34-ші формулаға сәйкес мезбауырлық спектрді Q сапасын кең аралығына сингілетті резонанссызық түрінде модельдейік. Екіншіден, модельдік талдау әдісімен резонанс сызықтың әртүрлі формуларының Лоренц функциясы 30-ші формула, симметриялық альфа 0,2-тен болғанда модификацияланған Лоренц функциясы ML 37-ші формула, псевдофойд функциясы PV 38-ші формула және гаусс функциясы G функциясы 31-ші қолдана аймағын зерттейік. Модельдік талдау өткізу кезінде жұқа үлгінін қарастырамыз және спектрометр ешқандай бөгетсіз жұмыс істейді деп есептейміз. Мезбауырлық спектрлерді компьютерлік модельдеу спектрдегі сапа мәндерінің кең диапазонында Q 10-нан 400-ге дейін және көзбен жұтқыштағы мезбауырлық ядролардың қоршауы біртекті еместігінің дәрежесін анықтайтын спектр ені мәндерінің кең диапазонында 0,105-0,115 мм/сек. Өткізілген. Зерттеуде 57-ші темір ядролары Лоренц сызықтың ені 0,194 қарастырылған. Гаусстық компонентінің әртүрлі еніне ие әрбір модельдік спектр үшін Лоренцтің компонентісі бекітілген жағдайда GL тең болады 2 G тау, ол жаңағыдай 0,194 мс/сек. Спектр еніндері G айқындалған. G мәні орай жанаушы сызығының жартылай бекітілген ені ретінде анықталады. Суретте G енінің GJ енінің тәуелділігі көрсетілген. Айтарлықтай, басында ГЖ ені өскенде Г ені баяу артады. Соңында Г тау және ГЖ мәні асимптотикалық жуықтайды. Яғни мына жерде өсетте мынау жаңағы екі ен қосындысына жайлап жақындайды, бірақ қиылыспайды. Спектр бағдарламасы арқылы алынған есептеу нәтижелерінің сапалық салыстырмалы талдауы өткізілген.
суретке қараңыз. Статистикалық шығумен себептелінетін кездейсоқ ауытқулары аялысында модельдік спектрден орай жанаушысықтың жүйелік ауытқулары Лоренц функциясында айқындалады. Модификацияланған Лоренц функциясында көрнекілік азаяды және спектрді псевдофойд функциямен сипаттағанда сезілмейді. Модельдік спектрлерді бір функциямен сипаттағанда спектрдің қу сапасы артқан сайын жүйелік қателіктердің өсу айқындалады. Сол кезде сызықтардың әртүрлі формаларын қолданғанда орай жанаушы сызықтың модельдік спектрлердің жүйелік ауытқулары мына қатарда артады. PV, ML, L және G. Көріп отқандай, яғни неғұрлым мына қатарда ең басында қателік ауытқулар аздау, ең соңғысы гауссттікте ауытқулар ең көбі. Суретте псевдофойд функциясы мен симметриялық вариантта альфа 0-ге тең болғанда қарастырылған модификациялық Лоренц функциясы үшін сызық формасының альфа және бета параметрлерінің мәндері келтірілген. Спектрдің сапасы төмен болғанда 0-10 елуге дейін аралықта. Альфа және бета параметрлерінде қателіктерінің мәндері осы параметрлерінің мәндеріне салыстырмалы шамалар болып табылады. Альфа және бета 0-ге ұмтылғанда кезінде псевдофойд және Лоренц модификациялық функциялары Лоренц функциясына ауысады. Сондықтан осындай Q мәндері бар Мисбаург спектр үшін резонанссық Лоренцтік профильге ие болады. Яғни есептегенде осындай шамада сапамен алынған спектрлерде Лоренц функциясы қолданылады. Сапан үлкен мәндерінде Q 100-ден асқанда параметрлердің статистикалық қателіктерін стандарт ауытқуы олардың мәндерінің анағұрлым төмен болғанда параметрлі суретте горизонталь штрихталған сызықтармен көрсетілген белгілі тұрақты мәндерге жуықталатын барлық ГЖ ендерге тән. Осы жуықталған альфа және бета мәндерінің модельдік спектрдің ГН-нің тәуелділігі суретте көрсетілген. ГН-не альфа-бета параметрлерінің тәуелділігі. Яғни, PV псевдофойд функциясы, модификациялық Лоренц. Суретте модельдік спектрдің резонанссызықтары ені G 0,238 мм секундына мәнге ие болғанда барлық 4 профильді пайдаланып өңделгенде ГЖ тең болады 0,11 мм секунд гауссттік компонентінің еніне сәйкестенетін хи квадрат n функционалдық нормаланған мәннің спектр Q сапасынан тәуелділік көрсетілген. Q сапасы хи квадрат. Көріп отқандай, енді ең төмен хи квадрат, ол деген псевдофойд, ең үлкен гаусс функциясында. Мұнда хи квадрат n, ол хи квадрат бөлінген 2. Хи квадрат ол мынандай сумма ретінде алынады. Хи квадрат функционалы, r ол n-m, еркіндік дәрежелерінің саны, n спектрдегі эксперимент нүктелерінің саны, m вариацияланған параметрлерінің саны. Суретте штрихталған сызықтармен хи n квадрат тең болады. 1 қосу плюс минус s хи n квадрат. Шекараларға ие хи n квадрат кездейсоқ шаманың сенімді аралығы көрсетілген. Сонымен бірге s хи квадрат n тең болады. S хи квадрат бөлінген n минус m тең болады нәтижесінде түбір астында 2 бөлінген n минус m. Егер хи квадрат n мәндері осы аралықта болса, яғни модель спектрін ауытқулары резонанссызықтың шамаланған формасынан статистикалық қателіктердің шеңберінен шықпағанда, онда берілген спектрді таңдалған формаға ие резонанссызықпен сипаттауға жарамды деп есептелінеді. Егер хи квадрат n мәндері осы аралықта тыс болса, онда бұл жүйелік ауытқулардың пайда болуының белгісі. Неғұрлым хи n квадрат нүктесі сенім аралықтан шекараларынан алыс орналасса, соғұрлым Мисбаург спектрде резонанссызықтың формасының сипатталуы нашар болады. Айталықтай, барлық хи n квадрат q тәуліктерінің ішінде ең айқын сызық гауссттік функциясын есептеудің нәтижелерінде, ал ең жайпақ сызық бұл псевдофойд функциясында. Алынған нәтижелер резонансы сызықтың қай формасы Мисбаург спектрді дәлірек сипаттайтынын көрнекілі дәлелдейді. Модельдік спектр берілген g еніне, гауссттік компонентінің gg еніне ие болғанда хи квадрат n q функциясы тәуліктерінің сенімді аралықтың шекаралық мәндерінің қиылысуы резонансы сызықтың таңдалған формасы мен спектрдің сипатталуы жарамды деп есептелінетін кездегі Q шамасын анықтайды. Ені G
G Lorentz'tik тең болады 2G табиғи тең болады 0,194 мм/с болғанда, Q сапасы G ені жазықтықта резонанстың әртүрлі формаларының қолданылуының шекараларын құрастырғанда сапаның қос шектік мәндері ескерілген. Гаустық шекараға Q 0-ге тең және қалған формаларда шекараларында Q шексіздікке ұмтылады. Бір жағынан формалардың әрқайсысының шекара сызығымен және екінші жағынан енлердің G өсімен шектеген аймақ резонанс сызықтың берілген формасының қолдауы аймағы болып табылады. Ең үлкен аймаққа псевдофой функциясы ие, одан әрі аймақ өлшемі азаю ретімен Лоренц модификациялық функциясы, Лоренц функциясы және Гаусс функциясы. Айтарлықтай, кең қолданылатын Лоренц функциясын резонанс сызықтың ені G шамамен 0,124 мм/с және спектр сапасы 50-ден жоғары болғанда қолдануға болмайды. Көзде гамма-кванттардың өзінің жұтылуы. Қоздырылған ядролар экспонентті заңымен ыдырайтын болғанда, аналық ядролардың көлемдік тығыздығы МТ, уақыттың Т моментіне келесі формуланы анықталады. МТ тең болады М0 көбейтілген Е минус Т бөлінген Т. 39-шы формула. Мұнда Т үлкен, бұл аналық ядролардың орташа өмір сүру уақыты, ал Т 2-ден 1, бұл логарифм 2 көбейтілген Т, бұл жартылай ыдырау периоды. Уақыт бірлігінде көзде орналасқан аналық ядролардың ыдырау актілерінің саны көздің активтілігі деп аталады. Көлем бойынша ядролардың үлестірілуі біртекті болған жағдайда көз активтілігі НТ функциясы осылай анықталады. НТ тең болады минус SS көбейтілген X0 көбейтілген DN DT дифференциалы тең болады SS көбейтілген X0 M0 функциясы бөлінген Т көбейтілген E минус Т бөлінген Т тең болады нәтижесінде S көбейтілген X0 бөлінген Т көбейтілген NT. 40-шы формула. Мұнда S, кішкентай S белгісі бар, таңбасы бар. Бұл көз бетіндегі ауданы. X0 аналық ядроларының орналасуының максимал тереңдігі. 57-ші кобальт ядролары үшін MT және X0 шамаларын бағалайық. Жартылай ядролар периоды 270 көбейтілген 270 тәулік бөлінген логарифм 2 тәулік. N0 ол 100 микрокюри әдетте қолданылатын көздің активтігі. 1 микрокюри ол 3,17 көбейтілген 10-10 дәрежеде беккерел. Және S ол pi ds квадрат бөлінген 4. ds бұл 4 мм. Аналық ядролар қоспалық ядролар болып табылады. Яғни олар үшін келесі шарт орындалу тиіс. M0 10-2 дәрежеде көбейтілген mm. Мұнда mm көз матрицасы атомдарының көлемдік тығыздығы. Егер осы атомдар арасында арақашықтығы R 2,5 ампер ангстрем болғанда деп есептейміз, сонда мысалы ол хром атомдары, онда жоғарыда аталған шамаларын анықтауға болады. M0 нәтижесінде ол шамамен 6,14 көбейтілген 10,26 дәрежеде метр минус 3 дәреже. Ал X0 есептеген кезде ол 16 микрометр. Көз сызығының формасын анықтау үшін мезобауырлық резонансты гамма кванттарды қарастырамыз. Суретке қараңыз. Келесі белгілерді енгіземіз. MX бұл аналық ядролардың көлемдік тығыздығы. NX бұл туынды ядролардың көлемдік тығыздығы. NEXY бұл X координаталы ядролармен шығарылатын нүктедегі E энергиясы бар мезобауырлық резонансты гамма кванттарының ағын тығыздығы. Немесе X осі бойынша ағын тығыздығының сызықтық тығыздығы. Суретте жұтылу процесі. Онда DN нәтижесінде мынаған тең болады. Сонда N, E, X, Y бөлген кезде логарифм дейміз. Содан кейін логарифмден алған кезде нәтижесінде біз N мына формула аламыз. 41-ші формула. Мұнда сигма S, E мынандай көбейтінді. Сигма 0 көбейтілген мынандай бөлшекке. Көздегі мезобауырлық гамма кванттардың резонанс жұтылудың қимасы. Мю дегеніміз бұл резонансты емес жұтылудың сызықтық коэффициенті. X координаталы ядролармен шығарылатын X нүктеде E энергиясы бар мезобауырлық резонансты гамма кванттардың ағын тығыздығы. Мына формула анықталады. 42-ші формула. Мұнда ро аналық ядролардың ыдырау актілерімен бірге өтетін мезобауырлық ауысулардың үлесі. Альфа деген сол конверсия коэффициенті,
x бойынша интегралдан өткіземіз. Сол көз бетінде е энергия е мезбарок резонансты гамма кванттарын қарқын құлын анықтаймыз. N e x 0 тен болады. Мынадай функция. 43 формула. Көз көлемі бойынша бір текті деп есептесек, онда mx тен болады m және nx n және де мынадай амалдар жасағаннан кейін нәтижесінде мына формуланы аламыз. 44 формула. Мұнда ts бұл сигма 0 көбейтілген fs na сәуле шығаратын қабаттың эффектив қалыңдығы, na деп тұрған n көбейтілген x 0 көздің мезбарлық ядроларының беттік тығыздығы. Сонымен көздің бастапқы активтілігі үлкен болғанда көз шығару сызығының формасы мен эффектив ені бірталай өзгереді және t уақыт өткеннен кейін туынды резонанс ядроларының саны едәуір көбейеді. Nt тең болады m0 жақшаның ішінен 1 минус e минус t бөлінген t 45-ші формула. Егер резонанс емес жұтылу резонансы жұтылудан басым болса, mu x0 ts-тен анағұрлым үлкен, онда сәуленің сызығы формасының бұрмалануы болмайды. Ал е энергия е мезбарлық резонанс гамма кванттарының ағын тығыздығы келесі формуланы анықталады. Активтілігі 100 милликвери, 57 кобальт көзін сәуленің шығаратын қабатын эффектив қалының бағалайық. Мынаны шамалады қолданамыз. Мю ол, мю штрих ол 200 сантиметр квадрат бөлінген грамм. Хром матрицасына мезбарлық гамма кванттарының резонансы мен жұтылуының массалық коэффициенті. Ро м 7,2 грамм сантиметр куб ол хром матрицасына көлемдік тығыздығы. Сигма 0 256 көтіліп 10-24 дәрежелі метр квадрат резонанс жұтылудың максималық қимасы. F шамамен 0,17 көздегі эффектінің ықтималдылығы. Онда мю тең болады мю штрих көбейткеннен кейін нәтижесінде 1,4 көбейтілген 15-ші дәрежеге метр минус 1. Және μ x 0 ол 2,12. Аналық ядролар толығымен ыдырағанда t s тең болады 1,18. Сонымен экспериментте қолданылатын 100 милликвериден төмен көз активтілігі үшін μ көбейтілген x 0 және t s орындалады. Көз активтілігі ең өте жоғары болғанда резонанс жұтылу резонанс емес жұтылудан басым болады. Сонда көз формасын ескере отырып WSE тең болатын формула келесі теңдікті аламыз. Амалдар жасағаннан кейін мынандай формула. 46-шы формула. Сызықтың жарты биіктіктегі ені анықтамасы бойынша. Мынаған тең 47-ші формула. Бір қатар қарапайым түрленулерін өткіземіз. Сонда нәтижесінде G тең болады G тау көбейтілген түбір астына функция. Енді ts шамасы өте кішкентай екендігін ескере отырсақ, онда gs тең болады g тау қосу g тау көбейтілген 0,25 көбейтілген ts 48-ші формула. 39-ші және 44-ші формулалар бойынша уақыт артқанда көз сызығының ені өседі. Егер сызықтың кеңеюіне басқа себеп болса, мысалы көздегі шығаратын және жұтатын ядролардың қоршауы біртекті емес болуы, 48-ші формула сызықтың табиғи ені g тау орнына басқа одан үлкен g0 ен шамасы болады. Ал сәулену сызығының формасы мен резонанс жұтылудың қимасы былайша жазылады. Сол кезде 48-ші формуланың орнына мына көз сызығының жартылай биіктікте ені қолданылады. gs тең болады g0 қосу g тау көбейтілген 0,25 көбейтілген ts. 49-ші формула. Геометрик эффект. Мезбарлық спектрдің формасы мен параметрлеріне мезбарлық эксперимент геометриясының әсері геометриялық эффект деп аталады. Геометриялық эффект мынадай жағдайларда пайдаланылуы мүмкін. Тіркелетін шоқтың бұрыштық апертурасы өзгергенде, екінші гамма кванттың ұшып шығу бұрышы 0-ге тең болмағанда. Детекторге немесе үлгіде тіркелетін шоқ кальмациясының үлкен болғандықтан жұтқышқа қарағанда көздің қозғалу кезінде шоқтың апертурасы өзгереді. Спектр бөліктерінің орналасу сұлбасы. Гамма кванттар көзі, жұтқыш, детектор. Суретте спектрометр үшін мынадай шарттар орындалу дейік. Біріншіден, үлгінің диаметрі DA. Детектордың диаметрінен төмен емес. Детектор диаметрі DD. Екінші, көз диаметрі DS. Детектор диаметрінен DD аса төмен. Мынадан
аса төмөн. Үчүнчүсү детектордун диаметри DD. Мен көз ара качтыгы L0. Аса төмөн болу керек. Яны мынау мына ара качтан төмөн болу керек. Аса төмөн. Төртүнчүсү көздүн ыгысуу X. Детектор мен көз ара качтыгынан L0. Аса төмөн. Осы шарттар орундалуу керек. Бул жагдайда гамма-кванттардын келетин агынын бурчтук апертурасын аныктоого болот. Сигма X апертура тең болот сигма 0 көбөйтүлгөн жакшанын ичинде 1 кошо 2 көбөйтүлгөн X бөлүнгөн L0. Гамма-кванттар санаунун NX каркындылыгы бурчтук сигма X апертурасына пропорционал болгондуктан пропорционал. Сонда мына формула алабыз. 20-чи формула. Егер жыткычка караганда көз туракты альфа үдөө менен козголса және қозғалу жылдамдығы уақыттан тәуелігі 3/3 тәрізді бұл формаға ие болса, онда доплерлік V жылдамдықтың және көздің X координатысының T уақытта өзгеру заңы былайша жазылады. A тең болады 2 көбейтілген дельта V бөлінген T, V тең болады 2 дельта V бөлінген T, көбейтілген T минус T0. X тең болады дельта V бөлінген T, көбейтілген T минус T0 квадрат. 1-ші формула. Мына суретте сол көздің кинематика сипаттамалық уақытының тәуелділігі және гамма-квант қарқынының канал номеріне тәуелділігі көрсетілген. 3/3-ті, ну, синусоиды түрінде. Сонда резонанс жұтылып болмаған жағдайда гамма-кванттар санау қарқындылығы тіркеудің канал EI номерінен тәуелді болады. NT тең болады. Нәтижесінде N0 қосу дельта NI. А, онда альфа деп тұрған сол 2 көбейтілген дельта V на T көбейтілген T бөлінген N квадрат L0. Мұнда T жылдамдықтың өзгеру периоды 52-ші формулада T уақыты және талдауыштың канал I номері арасында сызықтық байланыс бар екендігін ескерілді. Мынадай байланыс. Мұнда N каналдардың толық саны N0 ол нөлдік канал. Нөлдік каналдың номері. Геометрик эффект әсер нәтижесінде эксперименттік Мезбауэр спектрі спектрде канал номерінен параболық функциясымен модельденеді. Геометрик эффектінің шамасы және статистикасын бағалайық. Спектрометрде жиі кездесетін шамалар дельта V 20 мм секунд, T периоды жаңа 0.1 секунд, L0 20 мм секунд арақашықтығы. Сонда дельта N max тең болады түбірасына дельта N0. N0 сонда есептегенге де шамамен 6.4 көбейтілген 15-ші дәрежеге импульс. Сонымен көз бен детектордың арақашығы 20 см болғанда спектрдегі статистика шамамен 1 миллионға тең және одан жоғары жағдайда геометрик эффектті ескеру керек. Ал егер де одан статистика одан төмен болса, онда оны елемеуге болады. Гамма кванттар көзінен ұшып шығу 0 тета бұрышы 0-ге тең болмағанда резонанс сызықтар доплерлік V жылдамдығының үлкен мәндері жағына ығысады және сызықтарды асимметрия мен қоса олардың кеңеюі пайда болады. Бұл жаңа екінші себеп. Спектрдің сапасы және эксперимент тиімдеу жол тиімділендіру жолдары. G, I және N және A амплитудасы және спектр компонентінің доплер жылдамдықтар шкаласында VI орналасуы осындай спектрдің параметрлер жиынтығы туралы толық мәліметтер алуға мүмкіндік беретін спектрді жоғары сапалы спектр деп атауға болады. Спектр сапасын анықтайтын факторлар. Біріншіден, спектрде нүктелер саны. Екіншіден, жылдамдықтардың зерттелетін дельта V диапазоны. Үшіншісі, резонанс бұзылғанда тіркелген, терілген N импульстардың саны. Төртіншісі, эксперименттік геометриясы және тағы басқалар. Спектрден алынған мәліметтердің толықтылығы спектрдегі статистикалық шуылдың аясында зерттеуші керек компоненттерінің байқалатынына тәуелді. Спектр сапасы ұғымды анықтау үшін спектр сипаттамасын қарастырайық. Спектрдің сапасы QV дегеніміз эффекттің анық дельта NV шамасының жұтылу спектрінде резонанс болмаған жағдайда алынатын статистикалық қателіктердің SN максимал стандарт ауытқуының қатынасы. QV тең болады дельта N SN N шексіздік минус NV бөлген түбірісіне N шексіздік 54-ші формула. Спектрдің сапасы QV спектрдегі статистика тәуелді және спектрді тіркеу T уақытына байланысты. QV тең болады это V функциясы көбейтілген хи көбейтілген дельта N шексіздік шамамен ол түбірісінен T уақытқа пропорционал. 55-ші формула.
айтарлықтай спектрдің сапасы салыстырмалы шама болып табылады және ол зерттеуші қызығушылық тудыратын спектр аймақтарындағы эффекттің шамасына тәуелді. Спектрдің сапасы көбі физикалық шамасына сүйеніп, үлгінің тиімді қалыңдығын және спектрометр жұмысының тиімді режимін таңдауға болады. Үлгінің қалыңдығы өскенде эффекттің ETV шамасы артады, ал резонансты мен жұтылуда сызықтың коэффициенттері әртүрлі мәндерге ие болғандықтан μm, μn-нің анағұрлым жоғары. Мезбауырлы гамма кванттарының хи үлесі азаяды. Сондықтан тәжірибе өткізу кезінде спектрдің сапасын арттыру үшін үлгінің тиімді қалыңдығын іріктеп алу керек. Үлгі қалыңдығын іріктеп алуының тиімділігін сипаттайтын қолайлы параметр ретінде Ханов эффектісін есепке алмағанда спектрдің максимал сапасын аламыз. Спектрдің максимал сапасы дегеніміз бұл эффект шамасы максимал болғандағы доплерлік VM жылдамдығындағы спектрдің сапасы. К үлгі тең болады N шексіздік минус N VM бөлінген түбірастындағы N шексіздік 56-ш формула. Эффектің ETV шамасы тек қана қолданылатын көзге және зерттенетін үлгіге тәуелді болады. Спектрді QV сапасының эффектінің ETV шамасына қатынасы. К аппарат прибордың коэффициенті мынадай 57-ш формула. Аспап баптауының детектордың түрін дискриминатор терезесінің күшейту коэффициентін фотоэлектронды көбейткішіндегі кернеуін және тағы басқаларын тиімділігін сипаттайтын қолайлы параметр рөлін атқаруы мүмкін. Ереже бойынша әрбір зерттелетін үлгі үшін аспапты баптау керек, яғни спектрометр баптау керек. Бірақ берілген үлгілердің жиынтығының осы жиынтыққа тән бір үлгіге үшін аспап баптауының өткізілу жеткілікті екендігін тәжірибе жүзінде көрсетілген. Спектр сапасы QV енгізілуі спектрометр аспап баптауының параметрлерін тиімділігі және әртүрлі мезбауырлық спектрометрлер жұмысының тиімділігін салыстыруға мүмкіндік береді. Ол үшін K аппараттың параметрлерде немесе әртүрлі спектрометрлер бірдей уақытта түсірілген бір үлгінің спектрлері максимал QM сапаларын салыстыруға жеткілікті. Егер түсіру уақыттары әртүрлі болса, онда спектрометрлер K аппараты түбірастына Т немесе QM бөлінген түбірастына Т шамаларын салыстырамыз. Аспаптың жұмыс тиімділігі 57-ші формуланы сипаттайтын параметрді тәжірибе түрінде анықтау үшін резонанс болмаған жағдайда санаудың N шексіздік қарқындылығынан басқа мезбауырлық ауысудың энергиясы бар гамма кванттардың үлесінің хи тең болады. Мұндай формула білу қажет. 57-ші мезбауырлық ядролар үшін қарастырайық. Бұл жағдайда 14.14 килоэлектронвольт энергиялық гамма кванттар жұтатын әртүрлі қалыңдығы бар резонансты мен жұтқыштармен, мысалы мыс фольгалары қарапайым тәжірибелерге өткізіледі. Осы жұтқыштар үлгі мен детектор арасында орналастырады. Тәжірибе орыз резонанстық толық бұзылуына жеткілікті доплер жылдамдықта зерттелінетін үлгіден және D қалыңдығы бар резонансты емес жұтқыштар өтетін гамма кванттарын санау ND қарқындығы тіркеледі. Резонансты мен жұтылудың ескерсек, келесі теңдікті алуға болады. N шексіздік D тең болады. Нәтижесінде мынадай қосынды ретінде. Резонансты мен жұтылудың сызық коэффициенттері үшін μm, μnn-нің анағұрлым жоғары шарты орындалатын боласын, онда жеткілікті үлкен D мәндерінде N наған тең, немесе логарифм N наған тең болады. Сонымен гамма кванттар санау N шексіздігінде қарқындылығының логарифмы резонансты мен жұтқыштың D қалыңдығына сызықты дерлік тәуелді. Суретке қараңыз. Мынадай түрінде. Мынау жаңағы D жаңа мыс жұтқыштарын несі бірдей болғасын олардың саны. Сәйкесінше мынау жаңа логарифм. Мезбауырлық ауысудың энергиясы бар гамма кванттарының іздестірілетін хи үлесі келесі формула анықталады. Хи тең болады 1 минус е а дәрежесінде бөлінген n шексіздік 58-ші формула. Онда а деген бұл логарифм nm экспериментал нүктелер арқылы өткізілетін түзудің ординаты осіне кесіндісінің ұзындығы. Мынау а шамасымен қоса оның қателігінің бағалау ең кіші квадраттау әдісімен алуға болады. Сол кезде y тең болады логарифм n шексіздігінде шамасының кездесу қателіктерінің стандарт ауытқуы үлгінің d қалыңдығына тәуелді және мына формуланы анықталады. S y тең болады мына формула. Сонымен келесі слайдта әдебиеттер тізімі көрсетілген пайдаланған осы лекцияда. Және де
студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Лоренц функциясы, модификациялы Лоренц функциясы, псевдофойт функциясы, Гаусс функциясы қандай? Формулалар. Екінші сұрақ. Көздің активтілігі дегеніміз не? Үшінші сұрақ. Геометрик эффект деген не? Төртінші сұрақ. Спектрдің сапасы, спектрдің максимал сапасы айырмашылығы қандай? Бесінші. Қанығу эффектісі. Тыңдағандарыңызға рахмет.